Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы сүйікті қаламыз. Сабақтың мақсаты көптік, тәуелдік, септік, жүктік жалғаулы сөздерді ауызша, жазбаша тілде қолдану. Еске түсірейік. Кімнің, ненің? Егер сөз соңында а, о, е, я, ны, ың әріптері болса, нің деген жалғаулар жалғанады. Егер сөз соңында ж, з, и, қысқа и, л, у, р, ю әріптері болса, дың жалғаулары жалғанады. Егер сөз соңында б, в, г, д, к, қ, п, с, т, х, ц, ч әріптері болса, тың жалғаулары жалғанады. Берілген сөздерге нің, дың, тың жалғауларын жалға. Берілген сөздер бала, ағаш, сынып, көше, жұлдыз, мейрамхана, кітап, көйлек, гүл, мектеп, театр, дос. Берілген дескриптор. Берілген сөздерге жалғауды дұрыс жалғайды. 2 балл. Қаланың картасын қара. Төменде берілген сөйлемдердің қайсысы дұрыс? Аялдама кітапхананың қасында тұр. 2. Көлік тұрағы дәмхананың қасында тұр. 3. Сауда үйі мейрамханаға қарсы тұр. 4. Қонақ үй театрдың жанында орналасқан. Дескриптор сөйлемдердің мағынасын түсінеді. 1 балл. Дұрыс сөйлемдерді анықтайды. 2 балл. Жазу сауаттылығын сақтайды. 1 балл. Жалғауларды табады. 1 балл. Менің сүйікті қалам тақырыбына шағын мәтін құра. Суреттерді пайдаланып мәтін құрайды. 2 балл. Сөздердің орын тәртібін сақтайды. 1 балл. Осымен сабақ аяқталды. Сау болыңдар, оқушылар.